істеген күнәміз осы аяттардың оқылуынан кеткен қате болса, оны да ғафу ете көр. Ем сұрағанға шипаңды, көмек сұрағанға жәрдеміңді бергейсің. Әр шаңыраққа ел асылдай перзент бергейсің. Тәңірім Алла Тағала біздің әр қайсымыздың бағымызды ашып, жолымызды оңғара көргейсің. Раббана, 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 атина фид дүния қасаната, ва фил ахирати қасаната, ва фил Ал енді мынау қазір осы Астана маңының бес атасы деп енді соңынан келіп Қабанбай батыр, яғни бұл жерде Қабанбай батыр жерленіпті, осында сүйегі табылды деп осы жерден белгі қойылған. Бірақ бұл жерде Қабанбай батыр жатқан жоқ, бұл жерде яғни айтқанда Қабанбай батырдың сүйегі жоқ, бірақ Қабанбай батырдың белгісі бұл жерге түседі. Бұл құпия нашайық, енді бұл жерде Қарақшақ Қобыланды батырдың жеті ата жұрты жатыр. Сол Қарақшақ Қобыланды жеті ата жұрты жатыр, менен жақында бұрын белгісін алып жүрген Ақбөрен әулеменен Ақбарақ батыр бар деп. Енді кейін кезде тағы да үлкен бір ірі белгі түсті. Соны зерттеп көрсем, бұл жерде мен Қарақшақ батырмын деген белгісін берді. Қарақшақ батыр неге? Сонан кейін сол қарап отсам, Қарақшақ батырменен Қаракерей Қабанбай батырдың екеуінің белгісі бірін-бірін қайталап тұрды. Біресе Қарақшақ батыр болып келеді, біресе Қаракерей Қабанбай батыр болып. Сөйтсе бұл енді қазір біз өмірге қазақта бар ғой, мен сенің екі туып бір қалғанымыз. Бұл өмірге біз үш рет келеміз, үш рет бір тағдырды қайталап жүзеге алады, алабызға мүмкіндік береді. Сол бұрынғы Қаракерей Қабанбайдың бұрынғы өмірі осы Қарақшақ батырмен жалғасты. Сондықтан екеуінің белгісі бір болып тұрғаны, сосын аймен байланысып осы жерден Қабанбай батырдың белгісі деп қойған себебінің өзі мәнісі сонда екен. Бірақ біз енді қазір әркімнің өзінің жатқан жерінің сүйегімен байланысып Құран оқылу керек, сонымен жұлдызбен жалғану керек, сонымен әруағы көтерілу керек. Осындай жағдаймен біз енді бұл жерге сапар алдында Құдай қаласа біз алдағы аптаның ішінде сапарға шығамыз. Сол Қаракерей Қабанбай батырдың басына ұлықсат түсті. Сол Қаракерей бабамыздың басын біз көтеруге осы қазір осы жігіттер сіздермен бірге шығамыз. Сол кезде мұны соғып кетеміз ба деп, бірақ енді бүгін келіп осындай зираттың сәті түсті, ұлықсатын алдық. Құдай қаласа енді осы біздің мына бейне жазбамызды сол сапарымыздан Қабанбай батырдың басындағы белгілерден, сол жақтан беретін сұхбаттан тағы да жолда әйтеуір кездесетін бір жағдайлардың қаларын халыққа таныстыра береміз. Аман болайық.